Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде арнайы шығарылым хабары студияда Алмат Хамид. Бүгін елімізде елеулі оқиға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісімен мәслихат депутаттарына дауыс беру басталды. Саяси науқанға республикамыздың 9 облысы мен республикалық маңызы бар Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалалары қатысып жатыр. Конституциялық мерзімге сай өтіп жатқан мәжіліс сайлауына елімізде тіркелген 5 саяси партия, атап айтқанда Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы, Нұр Отан партиясы, Адал саяси партиясы, Қазақстанның Ақ жол демократиялық партиясы, Қазақстанның Халық партиясы депутаттық мандаттан үмітті. Бұл партиялар барлық деңгейдегі жергілікті мәслихаттарға да өз кандидаттарын ұсынған. Мәжіліске 5 партиядан барлығы 312 кандидат, оның ішінде Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясынан 19, Нұр Отан партиясынан 126, Адал саяси партиясынан 16, Қазақстанның Ақ жол демократиялық партиясынан 38 және Қазақстанның Халық партиясынан 113 адам бар. Ал жергілікті мәслихаттарға 832 адам, оның ішінде Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясынан 158, Нұр Отан партиясынан 216, Адал партиясынан 215, Ақ жолдан 174, Қазақстан Халық партиясынан 69 партиялық тізім тіркелді. Сайлау туралы конституциялық заңға сәйкес дауыс беру уақыты стандартты таңғы сағат 7:00 мен 20:00 аралығында болады. Сайлау жаңғыруға, жаңаруға бел байлау. Бүгін Елордада уақытымен 7:00-де еліміз бойынша 9994 сайлау учаскесі, бұған қоса шет мемлекеттердегі Қазақстан өкілдіктері жанынан 17 сайлау учаскесінде дауыс беру басталды. Қазақстан Республикасы Орталық сайлау комиссиясының ақпарынша шет елдердегі тағы 49 сайлау учаскесінде дауыс беру сағат белдеуін ескере отырып жүргізіледі. Қазақстандықтар жаңа таңды жаңа үмітпен қарсы алды. Бүгін тәуелсіз ел тарихында парламент мәжілісінің 7-ші сайлауы. Жетісулықтарда дауыс беруге асық. Таңғы сағат 7 Алматы облысы бойынша 1053 сайлау учаскесі есігін айқара ашты. Алматы облысы ірі әкімшілік аймақ, 2 миллион 73 мыңнан аса адам бар, 1 миллион 400 мыңға жуығы дауыс беру құқығына ие. Олардың 129641-і Талдықорған қаласының тұрғындары. Облыс орталығында сайлау учаскесінің саны 58. Бірі жоғары оқу орнында, әрі Жетісу мемлекеттік университетінде. Таңмен таласа келген алғашқы сайлаушылар да зиялы қауым өкілдері. Міне, жасым 80-ден асып кетті. 18 жасымдан бері қарай ылғиды осы сайлауға қатынасып жүрмін. Биылғы енді сайлау, мынау сайлау өте ерекше. Біз осындай алдымыздағы қойған үлкен, өкіметтің қойған үлкен мәселелерін сол шешуге халық қоп, барлығымыз сол атсалыссақ деп соған келіп дауыс беріп тұрмын. Дауысты беру керек, үйде отырмау керек. Ол сіздің құқыңыз, барлығыңыз келу керек, беру керек. Қандай, әлгі үйде отырып, шай ішіп отырып айтқан әңгіме ол бөлек, ол үйде қасын, а мына халыққа жасалып отырған нәрсенің барлығына атсалысу керек. Міне, жақсы жағынан атсалысу керек. Түн көңілімен, ниетіменен. Бүгін еліміз үшін шешуші сәт, мына жаңадан сайланатын депутаттар құрамы, әсіресе мынау 30%-ға жоқ жастар келеді, жаңа леп, жаңа өзгерістер әкеледі дегенмен біз мынау аға буын өкілдері соған сенімдіміз. Әрдайым солай болсын, еліміз өркендеуіне барлық осы сайланған депутаттар өздерінің сайлаушыларының жаңа аманатын, абыройын орындайды деп мен сенемін.
Бұл жолы саяси аламанға елдегі 5 партия түсіп жатыр. Ерекшелігі сайлау соңғы 16 жылда бірінші рет кезектен тыс емес, конституциялық мерзімінде өтті. Елеңдетіп көпті. Өкілеттік мерзімі аяқталуына 2 ай қалды. Жаңалығы бұл сайлауда әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота бар. Соңғылары 29 жасқа дейін. Әрі бұрын жергілікті сайлауларда бір мандаттық жүйе болды. Яки қалаған кандидатына дауыс берді жұрт. Бұл жолы партиялық тізімдер бойынша. Біздің 979 сайлау учаскімізде 2125 сайлаушы тіркелген. 9,5-ға 162 сайлаушы дауыс беріп кетті. Сайлау бәрі ойдағыдай жақсы, ешқандай бұзушылық жоқ. Жақсы өтіп жатыр. Сайлау учаскімізде 5 байқаушы қатысып отыр. Бәрі тәртібімен өтіп жатыр. Жалпы халықтың белсенділігі байқалады. Сен саясатпен айналыспасаң, саясат сенімен айналысады деген афоризм бар. Сондықтан сайлау барысын үйде долбарлап, даурығысып отырмай, сайлауға келіңіздер ағайын. Бүгін әр дауыс маңызды. Гүлжанат Мақұлжанова, Мәди Байбосынов, Жетсу телеарнасы. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің және мәслихат депутаттарының сайлауында жетісулықтар аса белсенділік танытып жатыр. Жаңалық тілшілері Ашыла Сала, Ескелді мен Көксу аудандарындағы сайлау учаскелерінде болып қайтты. Кәмшат Мұхамеджан топтасын. 10 қаңтар енді Бағжан Мұратұлының есінде айрықша сақталады. Себебі Қазақстан азаматы ретінде ол алғаш рет сайлауға қатысып, өз таңдауын жасады. Жасы 18-ге енді ғана толған ол Қарабұлақтағы ең жас сайлаушы. Мен үшін өте жауапты әрі қобалжыр сәт болды, дейді ол. Бұрында үйдегілер сайлауға барып дауыс берген кезде өте қатты қызығатынмын, көретінмін. Бүгін мен өзім де сол сәтке көз жеткіздім. Әрине, бірінші рет болғаннан кейін қобалждым. Ескелді ауданында бүгінгі саяси науқанға 34 сайлау учаскесі әзірленген. Олардың барлығында таңнан қарбалас. Тұрғындар толассыз келіп, өз таңдауларын жасауда. Жасы бар, үлкендер жағы бар, тегіс жауапты сәтте инжарлық танытпады. Жалпы аудан бойынша 35400-ден астам сайлаушы тіркелген. Мен өзім бақылаушы ретінде келіп отырмын. Осы уақыт аралығында ешқандай келеңсіз жағдайлар орын алған жоқ. Барлығы дұрыс өтуде. Бүгін кешкі 8-ге дейін осында боламыз. Сайлаудың дұрыс өтуін қадағалаймыз, бақылаймыз. Ал бұл Көксу ауданындағы ең үлкен сайлау учаскесі. Нөмір 655-ші бұл пунктіде тұрғындардың басым бөлігі тіркелген. 2408 сайлаушы. Саяси науқан барысы талап тәртібі үстінде өтуіне 7 комиссия мүшесі жауапты. Мұнда да ертемен сайлауға ағылған халықтың қарасы қалың болды. Небәрі 1 сағат ішінде 40-тан аса тұрғын келіп өз таңдауын жасап кетті. Пандемия жағдайына байланысты есіктен кіргеннің әрбірінің дене қызуы өлшеніп, бетперде арақашықтық жағдайы талап етілген. Медициналық қызметкер сол сайлаушыларды температурасын тексереді. Егер сайлаушының температурасы қалыпты болса, комиссия мүшелері не барып бюллетенін алып дауыс береді. Ал егерде келген сайлаушыдан жаңағы температурасы жоғары болса, оған арнайы оқшауланған бөлме дайында қойғанбыз, ол кісілер сонымен оқшауланады. Сайлау учаскесінде сайлаушылардан бөлек комиссия мүшелерінің де санитарлық талапты қатаң сақталуы қадағаланады. Ол үшін олардың әрбіріне мынандай бетке арналған қорғаныш маскалары таратылған. Бұл өз кезегінде байланысқа түскен кезде вирустың таралуын тежейтін болады. Көксу ауданында бүгін 37 сайлау учаскесі үзіліссіз жұмыс істеп тұр. Олардың әрқайсында қажетті құрал жабдықтар орналастырылып, өткізу тәртібі сақталған. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін жарықтандыру, ұлғайтқыш және дабыл құралдары орнатылған. Жалпы аудан бойынша 26794 сайлаушы бар. Олардың 111-і түрлі себептермен үйден дауыс беруге өтініш білдіріпті. Қамшат Мұхамеджан арнасы Ескелді Көксу ауданынан. Қадірменді көрермен, естеріңізге сала кетейік, Жетісу телеарнасының бүгінгі сайлауға арналған арнайы шығарылымы тікелей эфирде өтіп жатыр. Мұнан соңғылары сағат 13:00-де, 16:00-де, 19:00-де және 22:30-да жалғасады. Әзірге айтарымыз осы, түсте кездескенше.